Мемлекеттік елтаңба авторы Өзбекстанның құрметті сәулетшісі Жандарбек Мәлібеков 80 жаста. Бұл тұста сәулетшінің туған өлкесі Қызылорда облысы Жаңақорған ауданында рухани жиын өтті. Елдің егемендігін бергету жолындағы еңбегі ерен Жандарбек Мәлібековке зиялы қауым өкілдері мен ел ағалары ақжарма тілек айтты. Жаңақорғандағы салтанатты іс-шараға әріптесіміз қатысып айтқан болатын. Аңдалы ата Мәлібек көке, мен сіздердің армандарыңызды орындауға бар күш-жігерімді жұмсадым. Баяғы аласапыран уақытта, жоғалтып алған қасиетті қара шаңырақты таптым ата! Оны өз орнына биік орында қондырдым. Енді оны ешкім де қозғай алмайды. Ешкім де қозғай алмайды. Шаңырақ көк тудың жанында асқақ әнұранымен қосыла қазақ елімен бірге мәңгі жасайды. Мәңгі жасайды ата! Мәңгі жасайды! Мемлекеттік рәміз авторына арнап ұйымдастырылған кең көлемді шарада Манап Көкенов атындағы аудандық мәдениет үйінің өнерлері Жандарбек Мәлібековтің елтаңбамен ұштасқан өмірінің көрінісін сахналады. Бұл әсерлі қойылым Жандарбек Мәлібековтің қиын-қыстау кезеңдегі ерлігін айқындап берді. Ал бұдан бөлек елтаңба авторына арналған жиында тарих еске салынып, мемлекеттік рәміздеріміз ерекше ұлықталды. Бұл тұста аталмыш жиынға Қазақстанның әр аймағынан ел ағалары келіп, Жандарбек Мәлібековке ықыластарын білдірді. Олардың арасында Түркістан облыстық мәслихатының депутаты Дулат Әбіш те төбе көрсетті. Түркістандықтардың аманатын арқалаған депутат елтаңба авторына бірқатар кәте сый табыс. Атап айтсақ, Түркістан облыстық мәслихатының төрағасы Қайрат Балабиевтің алғыс хатын және Балтекстиль кәсіпорнының президенті Талғат Исақовтың келі Түркістанның суреті бейнеленген кілемін сый етті. Одан бөлек Түркістан облысының құрметті азаматы Түркістан облыстық мәслихатының бірнеше шақырылымдағы депутаты Шәріпбек Жамалбековтің Қонаевқа арналған көсем атты кітабын тарту етті. Сондай қазақтың салт-дәстүрі бойынша иығына шапан жабу рәсімін де орындады. Бұл ретте елдің құрметіне бөленіп отырған Жандарбек Мәлібеков ұлтының сүйікті ұлы болғанына бақытты екенін айтты. Мен өзім журналист ретінде осы біздің рәміздерге көп көңіл бөлдім. Мен әрине ғалым емеспін, журналистпін. Сондықтан сол рәміздерді зерттедім. Жалаудан бастадым мен, жасыратын жоқ. Жалаудың авторы біздің жерлесіміз Жамбыл облысы Байзақ ауданынан. Бір күні республика бір басылымынан Арқадан ауған ауыл деген мақаланы оқыдым мен. Сол мақала мені Екпінді ауылына келді. Ауыл ағайын таптым. Міне сол күннен бастап осы ағамның болған Ташкентте болдым, Таңсықбаев атына музейде болдым, оқыған жерінде болдым, қызмет жасап жатқан Астанада, оңтүстік Астанада біздің телеарнаға ағамыз сұхбат берді. Міне осы ізбен келе жатып осы ағамыздан біз көп нәрсе үйрендік. Жаңа айтты ғой, профориентацияны айтты. Міне көрдің бе, жастарға тәрбие. Елтаңба, өздеріңіз білесіздер, қайсы бір біздің ресми мекемелер болсын, қайсы бір біздің мемлекеттік мекемелеріміздің анау қақ маңдайында сол ілулі тұрады. Өйткені ол біздің айбатымыз. Сол елтаңба арқылы біз өзіміздің қазақтық қалпымызды танимыз. Шаңырақ шынында да қасиетті ұғым ғой, білесіздер. Сол шаңырақтан бүкіл қазақ тараған, бүкіл түркі халық тараған. Шаңырақты қасерлемейтін, қадірлемейтін түркі әлемі жоқ. Ал енді сол шаңырақты сыналап, мына біздің елтаңбамыздың ішіне әдемілеп кіргізуі, кіргізгенде де жай бір қырынан, оңынан, солынан болмаса несінен емес, дәл елтаңбаның дәл ортасында ойып тұрып орын алып, елтаңбаның негізгі бөлігін, егер біз оларды бір 4-5 бөлікке бөлетін болсақ, соның негізгі бөлігін алып тұрған ол шаңырақ. Тарихқа сыр шертсек, еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін елтаңба нұсқасын жасауға байқау жарияланды. Байқауда 293 жобаның ішінен Жандарбек Мәлібекұлының жобасы қабылданады. Елтаңбада бейнеленген шаңырақ пен көк байрақтың бейнесі бұл кісі үшін қасиетті болғандықтан әр қазақ қасиетімізді танысын деп дәл осы бейнені мемлекеттік таңба еткен. Ал бүгінгі шарада сәулетші Жандарбек Мәлібекұлы қазақтың біртуар азаматтарына елтаңба төсбелгісін арнайы құрметпен тақты. Олардың қатарында Қызылорда облысының әкімі Гүлшара Әбдіхалықова және Түркістан облыстық мәслихатының депутаты Дулат Әбіш те бар. Мынау Алпамыс батырдың, Гүлбаршын
кесене койгам, көк кесене жеринде окуп, сол жерде чыктым. Мен Сырдария боюнда, Сыганак боюнда, Сауран арасында, алеге каласынын арасында осындай Жаңорган деген элди мекенинде чыктым деп мактанам. Быйыл тәуелсиздигимизбен катар мемлекеттик рамиздеримизге де 30 жыл толду. Осынау мемлекеттик таңбамыздын калыптасууна елең эңбек эткен Жандарбек Мәлібеков сәулет өнөрүнүн шебери болгон. Бул уста шеберлигин жаш урпакка үйрөтүүдө. Осы орайда устаздык эткен окуу ордасынан, ягъни Гумилев атындагы университет башчылары да арнайы келип, Жандарбек Мәлібековтун студенттери өз тарапынан грант бөлүп жатканын айтып өттү. Bizim студенттерimizге деген жеңілдіктердің ішінде біз атап айтсақ, қазір енді мынау Жандарбек Мәлібекұлы ағамыздың бұл енді мемлекеттік стипендияға мемлекет басшысынан алып отыр. Соның ішінде осы әлеуметтік жағдайы төмен студенттерге біз қазір екі стипендия бөліп отырмыз. Және де олардың тұрмыс әлеуметтік жағдайы деген университеттің қатарынан өздеріміздің қамқорлыққа алып, үнемі біз олармен байланыстамыз. Сондықтан және де алда оның санын көбейтпек ойларымыз бар. Жандарбек Мәлібеков қазақ тарихында есімі алтын әріппен жазылатын нар тұлға. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев та елтаңба авторының еңбегін ерекше атап, өз наградасын салтанатты түрде табыс еткен болатын. Төбесіне көтерген байрақ деді, сіздің әр қадамыңыз ғайрат деді, қарапайым қазақи болмысымен еңбегі сіңген елдің қайраткері, мықтылар салса салсын назарын мың, ел үшін сіз жасаған ғажабын мың, дала ұлы дарабоз тұлғамызсыз құрметті азамат қазағымның. Екпіндіде туылған ел баласы, атыңды білдалаштың кең даласы, міне бүгін 80-ге келіп жатыр архитектура көшінің ер данасы. Көңілдің әркез аға қошы болсын, сіздің көш мәңгілік ел көші болсын, алдымызда жүріңіз аман есен, туған елдің тілегі осы болсын. Шапағат Уәлиханқызы, Нұрбек Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.